Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы бұл мемлекет ресурстары мен бизнес арасындағы көпір, активтер мен жер телімдерін басқарады. Қаланың инфрақұрылымдық жобаларын және жеке бизнеспен серіктестікте инвестициялық жобаларды іске асырады. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары бағасының маусымдық өсуін тежейді. Азық-түлік бағасы 15-20%-ға төмен жәрмеңкелер мен сауда павильондарын басқарады. Алматы Инвест бөлімшесі арқылы инвестициялар тартады. Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы бағыттарының бірі қаланың азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлар бағасының маусымдық өсуін тежеу. Өңірлік тұрақтандыру қорының қорларын толықтыру. Азық-түлік тауарларын сату үшін сауда жерлерімен тікелей әріптестік. Белгілі бір тауарлардың бағасы орташа нарықтық бағадан 15-20%-ға төмен сауда павильондарының қызметін басқару. Қаланың барлық аудандарында жергілікті ауыл шаруашылығы өндірушілерінің қатысуымен демалыс күнгі жәрмеңкелерді ұйымдастыру. Сонымен қатар әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы активтерді және жер телімдерін басқарады. Олардың негізінде қаланың бизнесмендері мен инвесторларының өз жобасын іске асыруға мүмкіндігі бар. Біз қаланың әлеуметтік маңызы бар мәселелеріне табысты бөле отырып жобаларды тиімді басқаруға көмектесеміз. 2019 жылы Алматының микро, шағын және орта кәсіпкерлігін қолдау бойынша бірден 2 бағдарлама қабылданды. Бұл қарапайым заттар экономикасы және Алматы бизнес 2025 бағдарламалары. Осы бағдарламалар аясында бизнесті ұйымдастыруға және дамытуға арналған көптеген құралдар бар. Осындай құралдардың бірі өнеркәсіптік парктер. 2019 жылы Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы өнеркәсіп парктер бағдарламасын іске қосты. Бағдарламаның мақсаты Алматыда шағын және орта бизнестің өнеркәсіптік инфрақұрылымын дамыту. Қазір өнеркәсіптік парктерде құрылыс, жиһаз, азық-түлік және жеңіл өнеркәсіптерінің кәсіпкерлері жұмыс істейді. Алматыда 3 өнеркәсіптік парк жұмыс істейді. Оның ішінде 3-еуі қала аумағында. Алматы индустриялық аймағының аумағында 2021 жылы тағы да 4 өнеркәсіптік паркті пайдалануға беру жоспарлануда. 2015 жылы қаланың барлық аудандарында стационарлық емес сауда объектілері бағдарламасы іске қосылды. Стационарлық емес сауда объектілері бағдарламасы бұл адамдық қолжетімділікте қызмет көрсету инфрақұрылымын құру, 1000-ға жуық жұмыс орнын құру, шағын және орта бизнес іскерлік белсенділігін арттыру, стихиялық сауда деңгейінің төмендеуі, көлеңкелі экономикадан шығу. 2019 жылы қала кәсіпкерлерді қолдау жөніндегі қарапайым заттар экономикасы мен бизнестің жол картасы 2025 бағдарламаларын әзірледі және сәтті іске қосты. Осы бағдарламалар мемлекеттік қаржылық қолдау құралдарын, мемлекеттік гранттар беруді және Алматыда шағын және орта бизнесті дамыту үшін кәсіпкерлерді оқытуды іске асырады. Өткен жылы құрылған қолдау кәсіпкерлік орталығы кәсіпкерлерге кеңес беру, оқыту және бизнес жоспарларды әзірлеуге көмектесу бойынша үлкен жұмыс жүргізді. Іс бастауы сәтті болғандықтан, орталық экономиканың негізгі секторларын одан әрі дамыту жөніндегі жұмысты 2024 жылға дейін жалғастырады. Алматы финанс және Алматы микроқаржы ұйымынан төмен пайызбен кредит беру қолдаудың тиімді шарасына айналды. Кепілдік несиелер Алматы микроқаржылық ұйымдарда 55 миллион теңгеге дейін және Алматы финанста 500 миллион теңгеге дейін 2 немесе 6%-бен беріледі. 2019 жылдан бастап 67 кәсіпкер қаржыландыру алып өз бизнесін бастады немесе кеңейтті. Алматы бизнесті дамыту және инвестициялар тарту үшін зор мүмкіншіліктері бар Қазақстанның ең ірі мегаполисі. Бұл еліміздің ең ірі экономикасы. Мегаполиске инвестиция тартудың негізгі драйвері Алматы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының құрылымдық бөлімшесі Алматы Инвест. Алматы Инвест орта және ірі инвестициялық жобаларды дамыту үшін қолайлы жағдайлар жасайды. Алматыға жергілікті және шетелдік инвестициялар тартады, кеңес береді, инвесторлардың жобаларын қолдайды, әкімшілік кедергілерді төмендетеді, қаладағы ірі жобаларды іске асырады және инвестициядан кейінгі қолдау көрсетеді. Бүгінгі таңда Алматы Инвест 40-тан астам инвестициялық жобаны дамытуда. Сіз де өзіңіз үшін Алматының тартымды инвестициялық нарығын ашыңыз.